Қайырлы кеш, құрметті ханымдар мен мырзалар. Бүгінде Керуен салтанат сарайына жиналған барша қадірменді қауым. Сүлейменовтер әулеті, Қанат мырза менен Ақнұр ханымның шаңырағындағы дүбірлі, көптен күткен ұлы сүндет той. Айсұлтан ұлымыздың, мінекей, құрметті ағайын, сүндет тойына қош келдіңіздер. Бір қошемет болсын. Добрый вечер, уважаемые дамы и господа, леди и джентльмены. Мы рады приветствовать вас в этом прекрасном, роскошном зале торжеств Керуен, где мы сегодня, друзья, собрались на светлый праздник, на сүндет той нашего маленького принца Айсултана. Еще раз добро пожаловать, друзья! Қайырлы кеш, құрметті қонақтар, қайырлы кеш, асқар таудай ағалар, ақ жаулықты аналар, жеңгелер, қыздар, мырзалар, ханымдар. Қыстың ызғары суық артта қалып, төрт көзіміз түгел көкке ілініп, көктемнің мерекелерін тойлауды бастаған екенбіз. Ең алдыменен, Есбол, барлық осындағы ақ жаулықты аналарды, сұлу жеңгелерді, әсем қыздарды, қырмызы қызғалдақтарды ертеңгі 8 наурыз халықаралық әйелдер күнімен шын жүректен құттықтаймыз! Бір қошемет болсын! Әрине, позвольте поздравить всех наших милых и красивых дам с наступающим праздником. Еще раз, с Международным женским днем, с 8 марта, дорогие дамы! Бүгін баршамызға жар салып, әдемі ақ дастархан жайып, көктемнің шуақты күнінде төрт көзімізді түгел дастарханның төрінде жинап жатқан Айсұлтандай азамат. Себебі бүгін сіздердің тілектеріңізбенен, ақ баталарыңызбенен атқа да, таққа да қонатын күн. Ал біздің ұлымыз ер жетті, ат жалын тартып атқа қонды деп дүбірлетіп той тойлап жатқан Сүлейменовтар әулеті, Жаныс Жолан елі, тойдың иелері, дастарханның төрелері. Алламнан төрт қыздан кейін ұл келді деп қуанған, шаттанған, бүгін сол ұлдың ер жеткен тойын сіздерменен бөлісіп жатқан той иелеріне және той құтты болсын деп шапалақ ұрып қойыңыздаршы. Керемет. Ендеше, Гаухар ханым, бүгінгі естен кетпес мерекемізді көп созбай, дәл осы бір керемет сәтті пайдаланып, ортамызға бүгінгі тойымыздың иелерін барша отбасыменен бірге шақырсақ. Олай болса, бақытты отбасын, шаңырақтың шаттығын келтіріп отырған, ұл қыздарды қасына жиып келе жатқан Қанат мырза менен Ақнұр ханымды отбасымен, ұл қыздарменен қарсы алайық. Орнымыздан тұрып, шапалақ ұрып, бірге қошемет көрсетіп тұрайық.